Қырғызстан бір жыл ішінде кеден одағына кіретін болады. Бұл жайында елдің премьер-министрінің бірінші орынбасары Джомарт Оторбаев мәліметкен. Оның сөзінше 2014 жылдың наурызында кеден одағының саммиті өтеді. Бір жылдың ішінде кейбір келелі мәселелерді шешіп алу керек. Қырғызстан үшін аса маңызды шекараны күшейту, инфрақұрылымды дамыту және қырғыз мигранттарының құқығын реттеу. Қырғызстан кеден одаққа кірсе, елдің инвестициялық ахуалы жақсарып, ірі экономикалық нарыққа енуге жағдай туатыны анық. Астанадағы пәтер бағасы инфляция деңгейінен асып барады. Қаңтарда елордадағы пәтер бағасының орташа деңгейі шаршы метріне 327.900 теңгені құраған. Өткен айға қарағанда әрбір шаршы метр 1.1%-ке қымбаттаған, деп хабарлайды Forbes KZ. Елорданың сол жағалауы немесе Есіл аудандағы пәтерлердің орташа бағасы шаршы метріне 401.700 теңгеге жеткен. Бұл жоғарыда айтылған пәтерлердің орташа құнынан 23%-ке жоғары. Керісінше қаланың оң жағалауындағы пәтерлердің құны шаршы метріне 309.600 теңге деңгейінде тіркелген. Бұл қалалық деңгейден 6%-ке кем. Егер статистика агенттігінің деректері бойынша Астанада орташа жалақы 156.814 теңге болатын болса, 30 шаршы метрлік эконом санатындағы пәтерді алуға 7 жыл 4 ай кетеді. Жалақылары ең төмен болып саналатын әкімшілік және көмекші қызмет көрсету саласының қызметкерлері ай сайын 88.234 теңге алады. Олар 30 шаршы метрлік пәтерге 13 жылын сарп етеді. Өйткені бұл есепте адамның басқа қажеттіліктері ескерусіз қалады. Ресей рублінің құнсыздануы 2 аптадан бері қаржы саласындағы бас тақырыпқа айналды. Ұлттық валютаның әлсіреуі осы күні Украинада да байқалып жатыр. Кеше кешкісін осы мемлекеттің ұлттық банкі валюталардың гривенге шаққандағы ресми бағамын жариялады. Оның көрсеткіші украиналықтардың алаңдаушылығын туғызды. Америкалық доллардың ресми бағамы 8.19%-ке өсіп, 100 доллар 870 гривенге тең болды. Ал евро 8.16%-ке артып, 100 евро 1175 гривенге дейін қымбаттаған. Украиналықтар осы күні ақша айырбастау пункттеріне ағылды. Елдегі жалпы экономикалық жағдай туралы әріптестер өздері жалғастырады. Бүгінгі экономикалық жағдайлар осы. Сәттілік, бізбен бірге кезек өздеріңізде.